Шахан жаңалықтармен жалғастырсақ. Таулы Қарабақта қақтығыс жалғасуда. Әзірбайжан қорғаныс министрлігінің мәлімдеуінше соңғы бір тәулікте Әзірбайжан күштері армян әскеріне тиесілі 10 танкіні, 6 ауыр зеңбіректі және 30-ға тарта көлікті талқандаған. Ал Армения қорғаныс министрлігі Әзірбайжанның 7 дронын атып түсіргенін хабарлады. Қос тарапта бір-бірінің аумағын атқылап бейбіт тұрғындар қаза тауып жатқанын айтады. Бірақ ақпардың растығына қол жеткізу мүмкін емес. Әскери қимылдар барысында тараптар қанша жауынгерінен айырылғаны да белгісіз. Таулы Қарабақтағы жағдайға байланысты Ресей президенті Владимир Путин тараптарды атысты тоқтатып, тұтқындармен алмасуға шақырды. Осы мақсатта Армения мен Әзірбайжан сыртқы істер министрлерінің Мәскеуде бетпе-бет кездесуін өткізуді ұсынды.